Экономиканың күре тамыры саналатын темір жол саласы қызметкерлерінің төл мерекесі облыс орталығында да аталып өтті. Темір жол кешені ел экономикасын бір тұтас жүйесін біріктіріп тұрған стратегиялық маңызы зор сала. Шойын жолдың бойындағы қызу тірлік бір сәтте толастамайды. Жолаушыны жетер жеріне жеткізіп, жүк тасымалын реттеуде темір жолшылар уақытмен санаспай еңбек етеді. Кәсіби мерекеде саланың маңыздылығына тоқталған мекеме басшысы жыл бойы ерекше еңбегімен көзге түскен озаттарға құрмет көрсетті. Біздің төл мерекеміз келіп отыр. Осы төл мерекемен өңірдегі жұмыс қызмет жасап жүрген темір жолшылардың 10500-дей халқы бар. Солардың бәрін осы төл мерекемен құттықтап, тек қана шаңырақтарына бақ береке, мол табыс, зор денсаулық, қуаныш, шаттық тілеймін. Болат жолдың бойында еңбек етуді бақыт санаған жандардың бірі Жандарбек Өтегенов. Жұмысын тепловоз жөндеу цехында слесар болып бастаған ол, 35 жылдан бері саланың ыстық суығына төсіп келеді. Еселі еңбек ақталып, төл мерекесінде құрметті темір жолшы атанып отыр. Осында еңбегімізді елеп ескеріп, құрметті темір жолшы деген атақ беріп отыр. Оған қуаныштымыз. Бүкіл темір жолшыларды ел экономикасына қосқан үлестерімен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті темір жолшылар, төл мерекелеріңіз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, отбасыңыз арасын қызықшылық болсын. Салтанатты шара барысында 100-ге жуық қызметкер түрлі деңгейдегі сый құрметке ие болды. Мереке соңы өнерпаздардың концерттік бағдарламасына ұласты. Нұрбибі Елубайқызы, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.